Сәлем. Сәлем, сәлеметсіздер ме? Мен достың мамасымын, және бұл балам дос. Біздің бүгінгі жасайын деп отырған жұмысымыз, мысалы қалдық заттардан, жарамсыз заттардан міне мынандай той табақ деп айтамыз ба, қазіргі тілдермен естіген кезде той табақ, иә. Ер балаларға арналған түрі, үстінде машина тұрады, мінекей. Осындай безендіреміз. Қазір осылай істеп отырған кәсібімізді қалай безендіретінді көрсетемін сізге. Мен мысалға достың өзінен кейін екі қарындасы бар. Сол екі қарындасына үнемі мынандай агуша алып беріп отырам. Және мынандай сулар алып береміз. Енді бәрімізді біледі ғой, мысалы жарамсыз болып қалады бұлар бір тұтынғаннан кейін. Енді осы жарамсыз материалдардан жарамды дүние жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге агушаның банкісі керек. Мынандай баклажка дейміз ба, иә. Баклажка керек, мынандай ойыншықтар керек. Қауіпсіздікті сақтай отырып осындай құралдармен жұмыс істейміз. Ыстық клей, желім, сондай аппараттарымен, оқтарымен осылар керек. Және мынандай той табаққа салынатын конфет, және мынандай ленталарымен керек, байлайтын ленталарымен. Осылар арқылы біздер қазір жұмыс істейміз. Және біз андай компьютерден бетін қиып, шығарып, мындай жабыстыратын мынандай нелерін деп істейміз. Жазуларын, әр өзінің жаңағы баланың атын жазамыз мысалға. Мына жерде мысалға Абылайхан Шілдехана деп тұр ма? Мінекейіңіздер. Осыны біздер шығарып отырамыз қазір. Әр компьютерден шығарып, үйде компьютерім бар. Жеті принтермен осылай істеп отырамыз. Мына қақпағын ашасыз, осылай халыққа тұтынасыздар. Қазір көреміз, иә. Енді алдымен не істейміз? Алдымен немізді мынандай дайындау үшін алдымен мынауымызды дайындап аламыз. Бұл үшін мына баклажканың сыртында агуша деген жазуды біз алып тастауымыз керек, иә балам? Ондай пышақпен жұмыс істейтіндерін өзім алып беріп отырам, дайындап отырам. Міне, мына банканың бетіндегі жіпті алып тастадым. Ішіндегі жіпті екемді мынаның төбесіне ыстық клеймен нені орналастырам. Міне ыстық клейді бетіп құямын да төбесіне. Ыстық клейді құйдым. Енді оның төбесіне мына мәшинені орналастырамыз. Құтымыз дайын. Біздің міне құтымыз үстіне ыстық клеймен отырғызып, мына қақпаққа дайындап қойдық. Міне машинеміз дайын. Енді мынаның бетіне жабыстыратын қағазды әдейі осындай неден шығарып қойғанмын, компьютерден. Мынандай шығарып аламын, готовы. Енді осыны қиямыз. Мынады әдемілі қиып береді екен қазір. Домалаған әдемілі қиып бер. Әдемілі отыр, қиып бере ғой. Балам қиып берем дегенше, мен мынаның ішіне салатындарын дайындаймын. Мынандай майда конфеттерден, той табақтың конфеттерінен салам. Қашу конфет дейміз, яғни, той табаққа арналған конфеттер. Мынаның ішіне мысалға қазақ ер бала болғасын Қазақстан шоколадтарын салып, құртпен, особо әркім өзіне қалауына қарай қиып дайындаймыз. Безендіреміз. Қиып бере ғой тез допи. Өзінің жаңағы тәттілерін салып қойдым. Ішіне әртүрлі тыстырманың конфеттері бар, әртүрлі. Мындай да жасап жатыр, міне. Ішіне конфеттерін саламыз. Әртүрлі конфеттерді салып, толтырып. Ондай заттарды жасауға болады, мінекей. Шілдехана осындай жасаған жұмыстардан көрсетіп жатырмын сіздерге. Болдың ба балам? Мінекей мен балам мынандайға өзі қиды. Осы қиғанды енді жаңағы жерге клейлейміз, желім дейміз мынаған. Осы қиғанын
тікелей мен өзім жұмыс істеп отырамын. Мінекей банкіге осылай желімдейміз. Банкіге желімдеп жабыстырдық. Мінекей банкіге жабыстырдық. Енді мына крышканы бұраймыз үстіне әдемілеп отырып. Крышканы бұрадық. Крышканы әдемілеп бұрадық. Алдына жабыстырдық. Енді оп-оңай мына лентаны мойнына байлаймыз. Бұл енді жарамсыз заттар болғаннан кейін осылай байлаймыз. Енді мына жерде лентасын байладық, дайын. Мына жерге көбіне мен моншақ жабыстырам. Моншақ болмай қалған жағдайда осылай ыстық келейді басам да үстіне басып отырып бір конфетті басып жіберуге болады. Мінекейіңіздер. Бір конфет және осылай шығады. Осылайды әртүрлі енді өздеріңіздің неңізге, идеяларыңызға байланысты жасай беруге болады. Мінекей, мынада моншақ қыстырылған. Моншақта қыстырса болады. Ер балдар оғасын көбіне көк конфеттер сондай қылып салдым. Міне біздің си табағымыз дайын. Мінекейіңіз. Бұнымыз дайын. Енді біреуі кетті. Енді екінші мына жарамсыз баклажкамен жасалынатын бәте. Баклажканы өзім құйып берем, дайындап балаға. Баклажканы құйғанда абай болу керек. Өйткені мына пышақ өте қатты өткір. Баланың қолын қиып кетуі әбден мүмкін. Мінекей баклажканы қиып дайындап алдық. Көбіне жаңағыдай қолаларын баклажкамен жасауға жақсы. Бұның да сыртындағыдай жаңағыдай ашып аламыз. Сыртындағы пакетмен арылтып ашып аламыз. Мінекей арылтып ашып алдық. Енді қайшы қайда жаңа. Жегін мына қайшымен қиып отырамыз. Мындай әдемі тегіс қылып жегін қиып тастаймыз. Баклажкамыз дайындап алдық. Енді оны орналастырамыз, балам? Оған орналастырамыз. Мына мысалға мынандай қағаз беріледі. Бұл қағазды мысалға мына неде Микки Маузға ұқсатсақ, мына бірінде баланың шапкасына ұқсатқанбыз. Кепка, киілетін кепка сияқты мінекей. Ал мынаусы Микки Мауз болып тұр. Енді біз мынадан қандай бейне жасаймыз, балам? Қандай бейне жасаймыз? Мынадан. Айтшы, доп тәріздес па? Әлде жүрек тәріздес жасайық, жүрек тәріздес жасайық. Жүрек тәріздес жасау үшін мынаны қиып аламыз. Мынаны қиып алдық, ортасына бөліп жүрек саламыз, жүрек жасаймыз, ортасына бөлеміз, жүректің қалпын жасаймыз. Анасының баласына деген махаббаты. Осылай да не істеуге болады. Енді әртүрлі өздеріңіздің қалауларыңызға қарай біреу гүл қылып жіберуге болады. Гүлді салып, сағымен жүрек. Осы жүрек несін орналастырамыз деп ішіне. Ол үшін не істейміз? Ол үшін ішіне конфетін салып аламыз. Әуелі конфеттерін салып аламыз. Қаптың ішіне бір келкі бірдей конфеттерді саламыз. Бірдей конфеттерді салдық. Толтырып бірдей конфеттерді салдық та үстін желімдейміз, Конфеттерді салып, жиегін желімдейміз. Жиегінің бәріне желім жағып шығамыз. Жиегіміз толтырып қалды. Желімізді басып, оны істеп аламыз. Орналастырып аламыз желімімізді.
Және мына дайындалған жүректі үстіне қоямыз. Бастырып. Мінекей біздің жүрек сый табағымыз дайын болды. Енді осының бетіне жаңағы нені қияды. Біз қиып береді. Домалап кеттер. Әзірлеп. Балам көмектесіп отырады. Жүрегіміз дайын. Мынаны алу үшін артына мынандай пышақпен мынандай екі салқаны осы жерден алып салады болды. Артында әдісіміз дайын, конфет алып салатын жері. Бет бере ғой балам. Мінекей қалпақ тәріздес сый табақ, Микки Маус жағы. Қоян тәріздес, Микки Маус аю тәріздес сый табақ, және жүрек тәріздес сый табақ. Әртүрлі. Балам жүрек тәріздес жасағысы келді. Баламның қалауына қарай жүрек тәріздес сый табағы дайын. Балам қиып жатыр. Мен жақындап отыр. Қияғы әдемілік. Қатты көзіне тақылма, қайшының кетеді. Балам дайындады. Айлиннің бір жасы, Айдайдың бір жасы деген мысалға. Мен жағын әдеміліп жіберейін. Мысалға Айдайдың бір жасы дегенді дайындадық. Осыны аламыздан мән бетіне орналастырамыз. Клеймен сазып отырып бетіне орналастырдық. Айдайдың бір жасы дегенді. Бетіне орналастырдық. Айдай бір жас. Жүрек тәріздес конфет. Мінекей. Микки Маус шапка тәріздес конфет. Және мындай қоян тәріздес конфет. Бұның да әртүрлі несін жасай беруге болады. Әртүрлі дәндей беруге болады. Назарларыңызға рахмет.